колледжа. Сердечно хочу поздравить вас с этим замечательным весенним праздником 8 марта. Именно в этот день хочу вам пожелать счастья, благополучия, замечательного праздничного настроения, здоровья вам и вашим близким. Будьте всегда обаятельными, женственными и любимыми. 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтап, береке бірліктің бастаушысы, игі істердің қостаушысы болып жүре беріңіздер. Құрметті жоғары медицина колледжіміздің әйелдер қауымының ұстаздары мен студенттері, сіздерді шын жүректен 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамымен құттықтай отырып, дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық тілеймін. Көктемнің әр күні сіздерге мол бақыт пен қуаныш ала келсін. Құрметті колледжіміздің арулары, сіздерді 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесімен шын жүректен құттықтай отыра, өзімнің арнауымды сіздерге арнағым келеді. Көктемнің шуақты күндері, ерекше құлпырған өздері, мерекемен құттықтап жолдаймын жалынды сөздерді. Мерейлі сәт мерекеге ұласып, 8 наурыз келді қыр асып. Қыз келіншек, нәзік жандар мейрамы, көктемнің шапағатын тұр шашып. Ұзақ өмір тілейміз біз сіздерге, жүріңіздер құлпырып гүл көктемде. Періштелер ақ халатқа оранған нәзік жандар, нәзік жүрек ерекше. Құттықтаймыз ұстаздарды, қыздарды, мәңгі өшпес тарихта бір із қалды. Студенттік кеңестің арнауларын тыңдаңыздар, мереке той басталды. Әйел ұстаз, әйел ана ақылшы, көңіл бөліп жақынырақ танышы. Ерекше бір жала жаратылыс әлемде нәзік жандар екендігін ұғыншы. Аналарсыз өмір сүру мүмкін емес, ұстаздарсыз білім алу болған емес. Алтынның да құны жетпес оларға, күлкі сыйлап қуантқаның бір белес. Тілеймін ұзақ өмір, шаттық, күлкі, ұрпақтарға істеріңіз болсын үлгі. Баянды ғұмыр кешіп жер жаһанда, әйел заты, мұңаймашы, күліп жүрші. Құрметті біздің колледжіміздің ұлағатты да аяулы ұстаздары және сұлу арулары, сіздерді көктемнің алғашқы күні атап өтілетін 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесімен шын жүрекпен құттықтаймын. Жандарыңызға жылылық, жүректеріңізге ұлылық, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық берсін. Алар асуларыңыз әрқашанда биік болып, тек қана биік белестерден көрінулеріңізге тілектеспін. Құрметті де аяулы колледжіміздің арулары, сіздерді 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтай отырып, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін.